Роботтарды құрастыру және оларды белгілі бір іс-қимылдарды орындауға программалау. Бүгін Астанада робототехника 2014 республикалық оқушылар олимпиадасы басталды. Олимпиада Назарбаев зияткерлік мектебінің мұрындық болуымен алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Негізгі сайыстар ертең басталады. Онда оқушылар 13 аталым бойынша бақ сынайды. Олимпиадаға зияткерлік мектептің өңір-өңірден келген 30-дан астам өкілі төрелік етеді. Олардың ішінде роботтарды белгілі бір сызық бойымен жүргізуге немесе футбол алаңында доп ойнатуға икемдеу секілді күрделі тапсырмалар бар. Барлық аталым жеңімпаздары келесі айда Сочиде өтетін роботтардың әлемдік олимпиадасына қатысады.